Литва мемлекеті Қазақстан Республикасының дәстүрлі сауда серіктесі. Екі ел арасында сауда экономикалық қатынастарды нығайту мақсатында жүйелі жұмыстар жүргізіліп келеді. Тараптар бірлескен ортақ жобаларды жүзеге асырып, маңызды міндеттерді талқылайды. Бұл қарым-қатынастың жаңа деңгейге көтерілуінің белгісі ретінде Қостанай облысында Литва құрметті консулдығы ашылды. Торговля. Литва мен Қазақстан сауда және көлік логистика мәселелері бойынша байланысады. Бұл жолда Қостанай облысында елеулі үлесі бар. Жергілікті кәсіпкерлердің басым көпшілігі бұл салада қызмет етеді. Экономикалық қатынастар мен ынтымақтастықты ілгерілету жолындағы маңызды мәселелер талқыланып, ортақ келісімге келеміз. Жаңа жобаларды жүзеге асырамыз. Кездесуге жергілікті кәсіпкерлер жиналды. Олар көлік, логистика, сауда-саттық саласындағы мәселелерді талқылап, көкейдегі сауалдарын қойып, ортақ пікір алмасты. Енді кәсіпкерлердің шет мемлекеттерде жұмыс істеуге мүмкіндігі туады. Ал шараның екінші бөлімде консулдықтың ашылуы өтті. Арнайы кабинеттің лентасы салтанатты түрде қиылды. Қостанай облысындағы Литва Республикасының құрметті консулы ретінде жергілікті кәсіпкер Мұхтар Құсайынов тағайындалды. Маған ұсыныс келді. Мен аздап ойландым, ақылдастым, қабылдадым, да, ешқандай нені Қазақстанға пайдалы болсын, Литваға пайдалы болсын. Литваны азаматтарға, кәсіпкерлерге көмек беру. Мысалы, осы жерде Литваны бір азамат қалды, заттарды жоғалтып алды. И ол білмейді, не шеше аламын. Бірден маған хабар келеді, мен соған тырысамын көмектесуге. Басқосы соңында жиналған қауым Литва Республикасының көрікті жерлері бейнеленген фото көрмені тамашалады. Айта кететін жайт, Қостанай облысындағы консулдық республикамызда ашылған 11-ші консулдық. Валерий Тошев, Қарагөз Мақатова, Алау.